Сүйінші хабар. Жерлескен кемен жүгіруші Роман Креш Канаданың Калгари қаласында өткен әлем кубогында қола медальден шледі. Солтүстік қазақстандық спортшы жарыстың алғашқы кезеңде сайысты. Роман ерлер арасында 1000 метрге жүгіруде финдық Мик Поуталу мен американдық Мечел Уитморуға есе жіберіп, мәре сызығын 3-ші болып кесті. Ал 500 метрлік спринтте жерлесіміз тек 5-ші орынға көтеріле алыпты.